Астанада бастауш партия ұйымның өкілдері референдумның қорытынсын талқылады. Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармонияда өткен бас қосуда қызметкерлер саяси науқаның жоғары деңгейде өткенін атып өтті. Кездесуге қатысқан атом электростанциясының маңыздылығы жөнінде сөз қозғады. Сондай-ақ елдің болашағы үшін атқарылған игі іс деп баға берді. Аманат партиясының өкілдері дауыс беру барысында тұрғындарға толық ақпарат беріліп, арыз-шағымдар болмағанын айтты. Бүгінгі таңда әркім өз таңдауын жасады. Диалоговый отырыс дейді ғой, бір-бірімен жаңағы сұрақ алмасу ұсыныстарын кешегі қалай өткендер қандай жағдайда деген секілді бір ойларын білгіміз келді. Сол шараны өткізіп алдық жаңа.